саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы граф, ағаш тәрізді граф. Мақсаты ағаш тәрізді графтарды қарастыру. Ағаш бұл тек қана есте сақтау ақпаратын логикалық ұйымдастыру әдісі. Ал жады сызықтық. Егер ақпарат жадыда еркін болса, яғни еркін орында сақталса, ал кілтпен ақпарат әртүрлі ұғымдары болса, ағаш түйінінің құрылымы бұлайша ұсынылуы мүмкін. Кей кілті, дата, сілтеме, left right, яғни сол жақ, оң жақ бұтақтары. Бұл ағаш түйінінің жалпыланған құрылымы. Жерде фрактальды ағаштар берілген суретте, яғни бұтақтың өздері бірнеше бұтақтарға бөлінеді. Жаңағы суреттегі, бірінші суреттегі құрылымға C++ тілінде келесі типтер жиыны сәйкес келетін жерде ағаш құрылатын кілт жаңағы айтып отқан қажет мәліметтер, дата деген, және left right деген көрші түйіндерге сілтеме. Ағаштарға да дізімдерге сияқты қолданылатын негізгі амалдар бар. Элемент қосу, жою, өту, яғни ағаштарды қарап өту және элементтерді іздеу. Оларға қосымша мәжбүрлеп теңдестіру амалдарын қолдануға, ағаштағы түйіндердің санын санауға, ағаштың биіктігін өлшеуге, жақын орналасқан тамырды іздеуге, екі элемент үшін, яғни іздеу болады. Ағаштарды теңдестіру кезінде қарапайым және қосарланған солға және оңға бұру амалдары қолданылады. Яғни айналдыру деп айтамыз бұру дегенді. Ағаш рекурсивті деректер құрылымы болғандықтан, ағаштармен жұмыс кезінде рекурсивті процедуралар ең тиімді болып табылады. Рекурсивті емес процедураларды да қолдануға болады. Ағашқа түйін қосудың C++ тіліндегі рекурсивті процедурасы мына жерде төменде келтірілген. Void add node, яғни add node деген процедурасы. Мына жерде, яғни оң жағы, сол жағы, жаңа айтып отқандай кілт бар. Яғни оң жақ бұтақ, сол жақ бұтақ деген сөз. Бұл функцияның аргументтері tree бүкіл ағашқа сілтеме, r кейбір ағымдағы түйіннің сілтемесі, pref r үшін атана болатын түйінге сілтегіш, buf енгізілетін деректерді қамтитын node типті буферлік деректер құрылымы. Алғаш шақырылар алдында tree көрсеткіші 0-ге айналуы керек, және шақырудың өзі келесідей болуы мүмкін. Мына жерде жаңағы шақырылу программадан үзіндісі келтірілген. Ағашты өту, яғни оның барлық түйіндеріне дәйекті қолжетімділік әртүрлі мақсаттарда жүзеге асырылуы мүмкін. Қарау, файлға сақтау, іздеу, ең қарапайым орындау бұл қарауға арналған үзінді. Ағашты өту кезіндегі оның түйіндерінің реттілігі түйіндерге қол жеткізуді қалай ұйымдастыруға байланысты болады. Барлық түйіндерге қол жеткізу процесі ағашты өту. Ағашты өту тереңдік және ендік әдістеріне сәйкес орындалуы мүмкін. Ағашты тереңдік бойынша өтудің үш жолы бар. Бірінші, дізбекті. Ағашта сол жақ бұтақтан бастап тамырға, содан кейін оң жақ бұтаққа өту. Көлденең деп те аталады кейде. Екінші, түсу. Жоғарыдан төмен қарай. Яғни тамырдан сол жақ бұтағына қарай, содан кейін оң жақ бұтағына қарай. Оны деңгей бойынша деп те айтады. Көтерілу төменнен жоғары қарай. Сол жақ бұтақ, содан кейін оң жақ бұтақ, содан кейін тамыр қаралады. Мына жерде дізбекті түсу көтерілуге байланысты берілген дізбекті, яғни А, одан кейін Б қаралады, одан кейін С,
одан кейін оның үстіндегі түп тамыр д, одан кейін оң жаққа қарай өтеміз f, сәйкес төменгі деңгей e, содан кейін f, одан кейін g. Енді түсу дегеніміз бұл төбесі дағаралат, сол жағы b, оның сол жағы a, одан кейін оң жағы c қаралады да, келесі бұның деңгейінен дыға сәйкесінше деңгей F-қа түсеміз, одан кейін сол жағы E, одан кейін оң жағы G қаралады. Көтерілу дегеніміз A, содан кейін C қаралады, және жоғарыдағы тамыры B қаралады, келесі деңгейде E, оң жақ G қаралады, оның тамыры F қаралады, B мен F-тің тамыры Д қаралады. Ағашты айналып өтудің бұл түрлері. Бұл жерде тамыр дегеніміз бүкіл ағаштың тамыры, және сол сияқты ағымдық бұтақтың тамыры, яғни ағымдағы түйін. Тізбекті әдіс мәліметтерді сұрыптауға ыңғайлы, бірақ екілік ағаштың сұрыпталған болуы міндетті емес. Көптеген тәжірибелік жағдайларда бұл қажет. Ағаштың сұрыпталу реті ағашты өту әдісімен анықталады. Шын мәнінде екілік іздеу ағашы үшін сұрыптау қажет емес. Өйткені кезекпен қарау кезінде деректер өсу ретімен сұрыпталған. Түсу әдісі ағашты файлға сақтауға ыңғайлы. Сондықтан оны келесі оқу кезінде ағаш құрылымы толығымен қалпына келтіріледі. Көтерілу арқылы өту бүкіл ағашты толығымен жою үшін қолданыла алады. C++ тілінде ағашты тізбекті түсу және көтерілу арқылы айналып өтудің рекурсивті процедуралы. Тізбекті, яғни in order, pre-order, post-order түсу көтерілуге байланысты. Ағашты ені бойынша айналып өту мәліметтердің қосымша құрылымы кезек немесе стекті қолдана отырып орындалады. Екі жақты байланысқан сақиналық тізімді ала отырып, кезекті пайдалану нұсқасын қарастырайық. Ол кезектің аяғына сілтеме, қосымша айнымалысына қажеттілікті туғызбайды. Өйткені қос бағыттың тізімінің басы мен аяғы бөлініп алынған басты буынның екі жағында болады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.